Ақтөбеде Ақжар 2 тұрғын үй аумағында кіші станция салынып жатыр. Ол іске қосылса, облысты түгел электр қуатымен қамтитын болады. Өңірде сапармен жүрген Қайрат Келімбетов бастаған топ оның құрылысын барып көрді. Медициналық қызметтің сапасын арттырып, емдеу нысандарын көбейту елбасы жолдауының маңызды бағыты болатын. Оның орындалуын қадағалаған арнайы топ 300 орынға арналған көпсалалы ауруханада болды. Құрылысын көріп жобасымен танысты. Сондай-ақ республикалық индустрияландыру картасына еніп салынып жатқан Ақтөбе ферроқорытпа зауытының 4-ші балқыту цехына да барды. Өңірде үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасына 63 жоба енген, оның 12-сі республикалық. Бұл жобалар ел экономикасын дамытуға үлес қосады, дейді Қайрат Келімбетов. Қазақстанға келешегі зор қалалар шоғырының агломерацияларының қатарына Ақтөбе қаласы жатады. Қазіргі уақытта осы елді мекендер шоғырының дамыту жөнінде бағдарлама әзірленуде. Бұл бағдарлама Ақтөбе қаласының және оған іргелес орналасқан елді мекендерді дамытуға оң ықпалын тигізетін болады. Сонымен қатар облыстың Хромтау қаласын әзірленіп жатқан бір салалы қалаларды дамыту бағдарламасының шеңберінде дамыту көзделіп отыр.